Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Қасым Жомарт Тоқаев Түркменстанға жұмыс сапарымен барды. Мемлекет басшысы алдымен Түркмен басшысы Гурбангулы Бердімұхамедовпен екіжақты кездесу өткізді. Тараптар елдер арасындағы өзара байланысты дамыту жайын талқылап, сауда-саттық көлемін арттыруға ерекше мән берді. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан мен Түркменстан арасында берік достық қарым-қатынас қалыптасқандығын айтты. Және бұл әріптестік әрмен қарай дами беретіндігіне сенім білдірді. Со мной представительная делегация, у нас есть целый ряд перспективных проектов. Екі елдің байланысын одан әрі дамытуға бағытталған бірнеше жобамыз бар. Ұсыныстарда кейінірек жіті талқылаймыз деген ойдамын. ТМД мемлекет басшылары кеңесінің отырысында маңызды мәселелер қаралады. Бұл жиын елдер арасындағы әріптестікті одан әрі жетілдіруге мүмкіндік береді. Қонақжай түркімен еліне қош келдіңіз. Шақыртуымызды қабыл алғаныңызға алғыс білдіремін. ТМД мемлекет басшылары кеңесінің кезекті отырысында күн тәртібіндегі өзекті мәселелер талқылап, ортақ шешімге келеміз деген ойдамын. Мемлекет басшысы Түркменстан астанасында ТМД мемлекеттер басшылары кеңесінің отырысына қатысты, сол жиында Қасым Жомарт Тоқаев бірқатар бастама көтерді. Айталық, ТМД аумағында ортақ визалық жүйе болу керек деді. Ұйымға мүше мемлекеттерде көрікті орындар жетерлік, бірақ жиһанкездердің жолын түрлі кедергілердің кескестеп тұрғандығын айтты. Біздің президент соларды жойып, жүйені жеңілдетуді ұсынды. Кеңес отырысында айтылған өзге кесек пікірлерге әріптесім Дастан Сейілханұлы рет-ретімен тоқталады. Алыстан ағараңдап көрінетін, жақын келсең жақыптай болып сезілетін қала осы. Мәрмәр тасқа көмкерілген, ақ түсті ардақ тұтқан Ашхабад алыстан келген меймандарға қонақжайлық танытты. Түркменстан астанасында ТМД мемлекет басшыларының кезекті кеңесі өтті. Төрағалық тізгіні биыл түркмендерге берілді. Маңызды мәселелер мадиықталған бұл мәжіліске 8 елдің басшысы және Арменияның премьер-министрі қатысты. Тараптар алдымен шағын құрамда жиын өткізді. Күн тәртібіндегі өзекті әрі өткір мәселелерді талқыға салды. Как вы знаете, по инициативе первого президента Республики Казахстан... 2017 жылы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен тәуелсіз мемлекеттер достастығын дамытуға арналған арнайы концепция әзірленген. Бұл құжат ұйым қызметін жетілдіруге мүмкіндік береді. Мен осы бағыттағы жұмысты әрі қарай жалғастырамын. ТМД алып құрлықтағы алпауыт ұйымға айналу керек. Әу бастағы мақсат осы, бірақ қаржы қысқан қазіргі кезде мемлекет арасындағы сенімге селкеу түсе бастағандай. Осыған дейін тараптар арасында сауда-экономикалық серіктестік орнату жөнінде уағдаластық болған. Бірақ кейін Әзербайжан мен Түркменстан бұл ойдан айнып қалды, Грузия тіптен шетке кетті, ал Украина ресейліктермен тіл табыса алмай әлек. Создание в 2011 году. 2011 жылы ТМД аумағында еркін сауда аймақтары құрылған. Соның көмегімен елдер арасындағы тауар айналымы біршама жақсарды. Бірақ осы жүйені әлі де дамыту керек. Әсіресе кедендік және әкімшілік кедергілерді жоюға жіті мән беру қажет. Кедергіден кесір көріп жатқандар көп. Сондықтан осындай олқылықтың орнын цифрлық жүйе толтыратын еді. Электрондық сауда жанданса, ұйымға мүше мемлекеттер толайым табысқа кенеледі. Өткен жылы әлемде электронды сауда көлемі 1,8 триллион долларға жеткен. Мамандар алдағы 5 жылда бұл көрсеткіш 2,8 триллион долларға дейін ұлғаяды дейді. Сондықтан жаңа тәсілді кәдеге жарататын кез жетті. На пространстве СНГ сегмент электронной коммерции. ТМД ұйымына мүше мемлекеттердің әлемдік электронды саудадағы ортақ үлесі небәрі 1% құрайды. Бұл өте төмен көрсеткіш. Сондықтан осы бағытта жұмыс істеу қажет. ТМД ұйымына мүше мемлекеттерде көрікті орындар көп, бірақ визалық және миграциялық жүйенің кесірінен көп турист тұмса табиғатты көре алмай кетеді. Сондықтан Қасым Жомарт Тоқаев ортақ визалық жүйе қалыптастыру қажеттігін айтты. Может быть, я понимаю, конечно, это сложно. ТМД аумағында ортақ визалық жүйе енгізу керек деп ойлаймын. Оны Шенген келісімі негізінде әзірлеу қажет. Егер осы бастама қолдау тапса, өзге мемлекеттерден келетін туристердің саны артар еді. Өзгелден келіп, жаза басып жатқандары да жоқ емес. ТМД аумағында істі болған, яки шартты түрде сотталған адамдар өз елдеріне қайтарылмайды. Қазіргі талап сондай, бірақ кеңестің кеңейтілген отырысында осы талапқа өзгеріс енгізілді. Осы күні Қазақстан аумағында тәртіп бұзып, істі болған өзге мемлекеттің адамдары шетке шығарылмайды. Кеңес мүшелері шартты түрде сотталған немесе абақтыдан мерзімінен бұрын босаған адамдарды еліне қайтару туралы
ұсыныс айтқан. Бүгінгі отырыста осы мәселе қайта қаралды. Жоба жүзеге асса, істі болған адамдардың өз еліне қайтуына, жұмыс істеп, қоғамға пайдасын тигізуіне мүмкіндігі болады. Қазір Қазақстанда осылай істі болған 450 шетелдік азамат бар. Олар елдеріне қайта алмай сенделіп жүр. Арнайы конвенцияның қабылдануымен олардың мәселесі көп ұзамай шешімін таппақ. Алқалы жиында тағы бір декларация қабылданды, ұйым қызметін жетілдіруге бағытталған маңызды құжатты түркмен тарапы ұсынған. Бұл құжат бір жыл көлемінде әзірленді. Оны дайындау үшін білікті мамандар, саққа сарапшылардың көмегіне жүгіндік. Аталған декларация тымыды елдерінің әлеуметтік жағдайын жақсартуға, экономиканы дамытуға, өзара алыс-беріс көлемін арттыруға мүмкіндік береді. Келер жылы тымыды аумағында ұлы жеңістің 75 жылдығы кең көлемде аталып өтеді. Сұрапыл соғыста жаудан тайсалмай, кеудесін оққа тосқан батыр бабаларға құрмет көрсету кейінгі буынға парыз. Сондықтан атаулы дата атаусыз қалмайды. Жиын соңында кеңестің кезекті отырысы Ташкентте өтетін болып келісілді. Өйткені келер жылы бұл кеңеске Өзбекстан елі төрағалық етпек. Дастан Сейілханұлы, Өмірбек Ізімов, Антон Балтрушевич, президент телерадио кешенінің көмегімен Ашхабадтан. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев хабар агенттігіне сұхбат берді. Бұл елбасының президенттік лауазымынан кеткеннен кейінгі алғашқы сұхбаты. Эксклюзивті сұхбат барысында Нұрсұлтан Назарбаев президенттік өкілеттілігін тоқтатуға не себеп болғанын айтады. Толық нұсқасы бүгін сағат 21:30-да Хабар және Хабар 24 арналарынан көрсетіледі. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың сұхбаты. Президенттік қызметіңізді қалай қорытындылар едіңіз? Оң нәтиже шығармасам, мүмкін мен кетпес едім. Неге сіздің таңдауыңыз Қасым-Жомарт Тоқаевқа түсті? Бірнеше адамды қарадым мен, шынын айтқанда. Арнайы Түркістан облысы құрылды. Дәл осындай тарихи шешім қабылдауға не түрткі болды? Елорданы таңдаған кезде де мен соны ойлағанмын. Кішігірім қала ол кезде елорданы жүрге апармайтын болдық. Табысты қызметіңіздің сырымен бөлісіп өтсеңіз. 6 рет бүкіл халық болып мені президент сайлады. Қайдан келді? Бір жалғыз маған сонша күш қуады. Бүгін 21:30-да. Моңғолия астанасы Улан-Батырдан Алматыға тікелей әуе рейстер ашылады. Бұл туралы қос елдің үкімет басшылары қатысқан бизнес-форумда Моңғолия премьер-министрі Ухнаген Хурилсух мәлімдеді. Оның айтуынша, жақын арада Моңғолия халықаралық әуежайы іске қосылады. Жаңа әуе рейстері екі ел арасындағы сауда байланысты нығайтып, туризмді дамытуға дем береді. Жиын барысында бірнеше меморандумға қол қойылды. Сол құжаттар негізінде Қазақстан мен Моңғолия тау-кен, көлік логистика, құрылыс және ауыл шаруашылығы салаларында бірлескен жобаларды іске асырады. Айта кетейік, былтыр Қазақстан мен Моңғолияның тауар айналымы 80 миллион доллар болған. Біздің үкіметтеріміздің алдындағы ортақ міндет ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілердің өнімін сыртқы нарықтарға шығуға қолдау көрсету. Осы ретте екі мемлекет арасындағы тиімді көлік логистикасын құру аса маңызды міндет болып табылады. Осы бағытта бірлесіп жұмыс істеуге дайынбыз. Моңғолия экономикасы қарқынды дамып келеді. Дегенмен ол тау-кен өндірісіне әлі де тәуелді. Сондықтан біз экономиканың өзге де салаларын стратегиялық деңгейде қолдап, инвестицияларға қолайлы жағдай жасауға тырысамыз. Қазақстан Моңғолия арасында сауда-экономикалық қатынастардың ауқымын кеңейтуге зор мүмкіндіктер бар деп ойлаймын. Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорының басқарма төрағасы Ахметжан Есімов пен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының төралқа төрағасы Тимур Құлыбаев 2020-ны кәсіпкерлікті қолдау жылы деп жариялады. Жиында қор мен палатаның өзара іс-қимылы пысықталды. Атап өтейік, өткен мамыр айында қос ұйым арасында өндірістік компанияларға ұзақ мерзімді келісімшарттар жасасуға, бизнестің өсуін қамтамасыз етуге және отандық өндірушілерді қолдау үшін тиімді шешімдер қабылдауға мүмкіндік беретін арнайы келісім бекіген. Бүгінгі кездесуде тараптар сол құжатты іске асырудың жаңа әдістерін талқылады. Ахметжан Есімов алдын ала төлем жасау арқылы ұзақ мерзімді тапсырыстар алуға мүмкіндік беретін механизмге офтейк келісімшарттарға назар аударды. Жыл соңына дейін кемінде 10 офтейк келісімшарт жасасу жоспарланған. Тимур Құлыбаев өз кезегінде көрсетілген қызметтер мен жеткізілген тауарлар үшін төлем мерзімінің 20 күнге дейін қысқаруы өте маңызды екендігін айтты. Тараптар әріптестік аясында жұмыс қарқынын ұлғайтуға, отандық тауар өндірушілерден өнім сатып алу көрсеткішін 300 миллиардтан 600 миллиард теңгеге дейін арттыруға келісті.
естественно, мы должны поддерживать своих отечественных товаропроизводителей. Біз қазақстандық өндірушілерді қолдауға тиіспіз. Оның үстіне бұл біздің компания үшін тиімді. Біз офтейк келісім шарт жасаймыз. Өйткені бұл тауарлар сұранысқа ие. Сонымен қатар тауарлардың сапасы мен құны сай болуы тиіс екендігін ұмытпау керек. Основная масса людей у нас сегодня занята в частном предпринимательстве. Қазір қазақстандықтардың басым бөлігі жеке кәсіпкерлікте жұмыс істейді. Және ұзақ мерзімді тапсырыстар есебінен оларға айтарлықтай қолдау көрсетуге болады. Олар өз қызметкерлерінің жалақысын көтеру алады. Кем дегенде бұл қоғам үшін елеулі тұрақтандырушы әлеуметтік рөл атқаратын қордың сатып алу жүйесіне енгізу кезінде көзделген қарама-қарсы міндеттемелердің бірі. Осы Атамекен ұлттық палатасы кәсіпкерлік субъектілерінің бірыңғай бизнес тізімін әзірлейді. Бұл туралы бизнесті қорғау жөніндегі 4-ші форумда айтылды. Келер жылдан бастап микро және шағын бизнес субъектілерін тексеруге 3 жылға тыйым салынады. Прокуратура, Нұр Отан партиясы және Атамекен палатасы өкілдерінің қатысуымен өткен жиында бизнесті заңсыз әкімшілік тексерулерден қорғау және көлеңкелі экономиканың жолын кесу жайы талқыланды. Өткен жылдың өзінде кәсіпкерлер тарапынан мемлекеттік органдардың қысымына қатысты 50 мыңнан аса шағым түскен. Осындай жайттарды болдырмас үшін үш тарап 2020 жылға арналған жол картасын іске асыру жөніндегі құжатқа қол қойды. Елбасының жаңа президенттің тікелей тапсырмасы бар, мына көлеңкелі экономикамен күресті күшейту. Бұл өкілетті органымыз құрылды. Енді соған қандай талаптар қоямыз, қалай олар ету керек. Мынау бюджеттен шыққан қаржыны қалай тиімді пайдалану керек, оны қалай қадағалап отыруымыз керек, ол дұрыс оңға солға кетіп қалмасын, жемқорлыққа жол бермесін деп. Және тағы да мынау қылмыстық кодексқа, мына көлеңкелі бизнеске солардың жауапкершілігін күшейту мәселелері қаралып отыр. Бірыңғай бизнес тізілім жасау керек деп айтып отырмыз біз. Бренд, данный бренд сред деген жүйе бар. Соның методологиясымен жасалатын реестр. Оның ішінде кәсіпкерлер туралы барлық ақпарат енгізіледі. Барлық мемлекеттік органдардың жүйелер ақпараттық жүйелеріне интеграция жасалынады. Яғни кәсіпкерлер басқа кәсіпкермен бір келісім шартқа отырам деген кезде, немесе бір қарым-қатынас жасаймын деген кезде осы бірыңғай тізілімге кіріп, оның ішінде өзінің сол контрагент туралы толық ақпарат ала алады. Түрмелерде бейне бақылау камералары көбейтіліп, қызметкерлер кеуделеріне бейне жетон тағып жүретін болды. Әзірге 17 түзету мекемесі бейне бақылау жүйесімен қамтылды. Қалғандарында жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Жазасын өтеушілердің жұмыс істейтін психологтардың да санын арттыруға ден қойылмақ. Олар түзету мекемелеріне жиі бас сұғып, сотталғандардың жағдайын біліп тұрады. Жалпы соңғы 3 жылда қылмыстық атқару жүйесінде 53 азапты оқиғасы тіркелген. Оның 13-і түрмелерде, қалғаны уақытша ұстау изоляторларында болған. Осындай оқиғалардың алдын алу үшін арнайы жол картасы жасалды. Үкіметтік емес ұйымдармен өзара іс-қимыл жөніндегі үйлестіру кеңесінің отырысында сол құжатты жүзеге асыру жайы талқыланды. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі қылмыстық атқару саласындағы медиацияны дамытып, психологтар санын көбейту мақсатында қоғамдық ұйымдарға арнайы гранттар бөлуге дайын. Бұл жұмыстар келер жылдан бастап іске асады. Шенеуніктер азаматтармен кездесуден қашады. Бәрі емес әрине, бірақ халықтың базынасына құлақ аспай бейқам жүргендері аз емес. Бүгін Нұр Отанның партиялық бақылау комитетінің мүшелері осы мәселені ортаға салды. Әріптесім Қорған Төреқожа тарқатсын. Кей мәслихат депутаттары халыққа жақындағысы жоқ, тіпті жұртпен кездесуден жалтарады. Мұндай мәлімдемені бүгін мәжіліс депутаттары жасады, нақты мысалдарды да айтты. Кейбір шенділер тұрғындармен тілдесуге өздері бармайды, орынбасарларын жұмсап қоя береді, өзгелері азаматтарды қабылдаудан қашады. Мұндай мәслихат депутаттарының дені Маңғыстау, Қарағанды, Ақтөбе облыстарында кездесіп отыр. По данным Алгинского районного филиала партии, депутатам областного маслихата Латыпова... Нұр Отан партиясының Ақтөбе облысы Алға аудандық филиалының дерегінше облыстық маслихаттың депутаты Латыпов қағаз жүзінде үш адамды қабылдағанын көрсеткен. Бірақ әлгі азаматтарға хабарласқан кезде олар ешқандай депутатпен кездеспегенін айтып берді. Нұр Отан партиясының съезінде елбасы партияластарын халыққа барынша жақын болып, жұртпен жұмыс істеу жүйесін жаңарту керектігін айтқан еді. Кабинеттердегі жиындарды қысқартып, азаматтармен ашық сөйлесу керектігін тапсырғанды. Бүгінде еліміздің әр өңірінде мәслихаттардың 3000-дай депутаты бар. Басым көпшілігі халықпен тілдесіп, мұң мұқтаждықтарына құлақ асуға ыждахаттылық білдірмейді.
Есть села, где никто никогда не видел депутата после предвыборной программы. Сайлауалды бағдарламасынан соң мүлдем көрінбей кеткен депутаттар бар. Халық тіпті кімге не үшін дауыс бергендерін де ұмытып қалған. Проблемаларын шешу үшін жұрт уақытын ақшасын сарп етіп, аудан орталықтары мен қалаларға сабылуға мәжбүр. Депутаттық корпус жылына 2-3 рет ауылда айналып өтулеріне болады ғой. Осы мәселені бір жөнге келтіру керек. Партиялық бақылау комитетінің жұмыс тобы сараптама жүргізген. Нәтижесінде жергілікті атқарушы органдар азаматтардың түсетін шағымдарды қарау тәртібін жиі бұзатындығын анықтапты. Атап айтсақ, уақытында жауап бермейді, заңды бұзады. Бұл профанация. Мұны тәртіп пен моральдық этиканың тіпті партия этикасының кодексін бұзу деп қабылдау керек. Мәжілісмендер өздерінің партияластарын, яғни мәслихатта отырған нұротандық депутаттарды халықпен барынша ашық диалог орнатуға шақырды. Әйтпесе алдағы уақытта жұрттың шағымына құлақ асып, сөйлесе білмейтін мәслихат өкілдері жауапкершілікке тартылмақ. Ну, у нас меры партийного взыскания – это предупреждение, это, значит, выговор. Партиялық шара ретінде өз міндеттерін орындай алмай жүрген өңірлердегі депутаттарға ескерту жасалып, сөгіс жарияланады. Бұл негізгі жаза. Аталған проблема баяғыдан айтылып келеді. Енді мұны реттеудің жаңа әдістерін ойластырып, жазаны қатаңдату қажет. Халыққа арқасын беріп кетпес үшін алдағы уақытта мәслихат депутаттарына түсіндіру жұмыстары жүргізілмек. Каждый анонс, каждый депутат мәслихата должен анонсировать свои приемы. Әрбір қабылдауда әлеуметтік желілерді жариялау керек. Сол кезде халық нағыз өткір мәселелермен жүгінетін болады. Жиын қортынсы бойынша депутаттар қара тізімге ілінген аймақтардағы партия филиалдары төрағаларының бірінші орынбасарларын жауапкершілікке тарту бойынша ұсыныс жасады. Мұның нәтижесі қаншалықты болмақ, уақыт көрсетеді. Қорған Төреғожа, Кристина Райсвих, Ербол Дайыров, Хабар 24. Дәл қазір біз президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясы ректорының орынбасары Айгүл Көшербаевамен тікелей байланыс орнаттық. Армысыз, таяуда енді президент шенеуніктер жұмысына халық сенімінің азайып бара жатқандығын айтып сынға алды. Осыған не себеп деп ойлайсыз? Әңгімені осы төңіректен бастасақ. Кеш жарық, бауыржан. Мен осы студияға келгеніме өте қуанышты болып отырмын. Жаңағы сіздің қойып отырған сұрақтарыңызға менің айтуым бойынша ол мемлекеттік қызметшілердің жауапкершілігіне байланысты, этикалық нормасына байланысты деп сондай ойда жүрмін. Өйткені қазіргі таңда көп нәрселер, өзімізді айтамыз ғой, тиімді мемлекет ол жаңағы өзінің мемлекеттік қызметшілерінің жауабына өте байланысты болып отыр. Өйткені өз жұмысын жақсы жасайтын адам, ол жаңағы қарым-қатынастарға жақсы қарайтын адам болып тиімді болады. Біз мемлекеттік басқару академияға осы салаға өте көп мән беріп отырмыз. Ол мәнді қарастырған кездерде бірнеше нәрселерді кәдімгідей мемлекеттік қызметшілерді шақырып, жаңағы этикалық нормалардың қайтадан қайталастырып, мемлекеттік басқа елдердің тәжірибесін кішкене көрсетіп, осындай нәрселерді істеу керек деген нәрселерді жүрміз. Сондықтан егерде халқының кәдімгідей сенімділігі мемлекеттік қызметшілерге көтерілсін деген нәрсені айтып отырсақ, ол өзімізге байланысты болып отыр. Өзіміздің екі жақтан қарым-қатынастарымызды жөндеу үшін әрқайсысы өз тиімділігін көтеру керек. Сол тиімділігі көтеру үшін өз жұмысын үлкен жауапкершілікпенен жасау керек деп сол нәрселерменен ойланып отырмыз. Түсінікті. Енді шындықта да әкім бол, халқыңа жақын бол дейтін қазақпыз ғой. Бұқара мен биліктің арасын жақындатуға арналған біраз тетіктерді өзіңіз айтып тұрсыз. Осындай шаралар мемлекеттік деңгейде жалпы қолға алынды ма? Негізінде біз өзімізді айтып отырмыз, қазіргі таңдағы өте нақты болып отырған сұрақтарымыз, әлеуметтік саясат болсын, экономикалық саясат болсын, ол жаңағы өзім айтып кеткендей мемлекеттік қызметшілерінде құдіреттілігіне сәйкес келіп отырды. Біздің мемлекеттік басқару академиясында осы нәрселерге өте көп мән беріліп отыр. Өзімізде жаңадан қазір құрылыстырылған, былтырдан бастап неше түрлі курстарды, тренингтарды өткізіп отырмыз. Коучинг дейміз ба, жаңадан халыққа воркшоп дейміз ба, соған байланысты ол трансформациялық қоспашылық дейміз, инновацияларды қалай енгіземіз, мемлекеттік қызметшілердің жаңағы эмоционалды интеллекттердің, қай жағынан көтеру керек деген нәрселерді көп нәрселерден қарастырып, жан жақты қарастырылып отырған нәрсе ғой. Біз соған өте көп зор беріп отырмыз. Өзімде жаңағы айтып отырғандай,
ол тек қана мемлекеттік басқару академиясының жұмысы емес. Егер де біздің академияға келіп отырған мемлекеттік қызметшілер, олар кәдімгідей жайғасып, өз деңгейін көтеріп, жаңағы құзыреттілік дейміз қой, сол құзыреттілікті көтеру үшін біз кәдімгідей жағдай жасап отырмыз. Сол жағдайға сәйкес келіп отырған, ол мемлекеттік қызметшілер біздің курстан кеткелі бері кішкене өз эмоционалдық интеллектінің деңгейін көтеріліп отыр деп, сондай үмітте жүрміз. Тағы да айтып отырған нәрсе, ол эмпатияға байланысты. Өткені егер де шетелдік тәжірибесін қарастырған кездерде, осы әрғайсы адамменен, халқыменен жұмыстеген адамдар өз профессионалдық деңгейдің көрсету үшін ол жаңағы қарастырылып отырған сұрақтарға кәдімгідей эмпатия ретіменен қарастыру керек болып отырды. Ол сезім керек, түсінікшілік керек, сол жағынан бізді соған өте үлкен анықтама беріп отырмыз. Оқыту кезінде мән бересіздер ғой енді. Оқу курстарыңыз қанша уақытқа жалғасады сіздерде? Негізінде ол әр курстар негізінде министрлікке және ведомствоға байланысты отыр. Өйткені әр курстың пәні ол жаңағы министерство, ведомство дейміз ғой. Олардың алдыменен кәдімгідей ақылдасу да болып отыр. Сол ақылдасқасын кейін олардың жаңағы өздерінің қызметшілерінің қай жағынан қандай құзыреттіліктерін көтеру үшін сондай сұраныстарменен келіп отыр ғой. Сол сұранысқа сәйкес біз жаңағы тренингтерді ойналысамыз. Тренингтер 3 күндік тренинг болады, 24 сағат дейміз, 5 күндік тренингтер болады. Кейбір кездерде ол жаңағы осы мемлекеттік қызметшілерге жаңадан келіп отырған адамдар болады ғой. Оны да кәдімгідей үйрету керек, мемлекеттік қызмет дегеніміз не, мемлекеттік қызметшілердің арасына қатынастары қандай болады деген тренингтерді біз көп өткіземіз. Кешіріңіз, сөзіңіз өрейін осы жерде. Мынау өзіңіз жаңа шет жағасын айтып қалдыңыз, шетелдік деп. Осы оқыту кезінде, мемлекеттік қызметшілерді оқыту кезінде озық елдердің тәжірибесі қаншалықты жиі ескеріледі? Өте қызықты сұрақ, сұрағыңызға рахмет. Өйткені бізде қазір айтып отырмыз, кейбір кездерде, егер де ағылшын тіліне келетін болсақ, жай копипас келмей отыр. Өйткені әрине мемлекет шетелдік тәжірибе ол өте зор болып отыр. Алдына қарай қазіргі енгізіліп отырған жобалық менеджмент дейміз, иә, жаңағы трансформациялық қоспашылық дейміз, құзыреттіліктерді көтеру дейміз. Ол жағына қарастыратын болсақ, ол қазіргі таңда қазақстандық мемлекеттік қызметте енгізіліп отырған нәрселер. Бірақ біздің жай ғана мемлекет шетелдік тәжірибесін біз әкеле салып отырған жоқ. Кәдімгідей біздің өзіміздің спецификамызға сәйкес сол нәрселерді енгізіп отырмыз. Түсінікті, рахмет. Біздің сауалдарымызға тікелей эфирде жауап берген мемлекеттік басқару академиясы ректорының орынбасары Айгүл Көшербаева. Хабарымызды жалғастырамыз. Қостанайлық мемлекеттік қызметшілер президент жолдауында айтылған халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын жүзеге асыруға білек сыбанып кірісті. Олар сындарлы диалог қазақстандық қоғамның эволюциялық жолының негізі атты семинар өткізіп, әлеуметтік желілер арқылы Бұхарамен берік байланыста болудың қыр-сырына қанықты. Қазір интернет кеңістігінде жергілікті мемлекеттік органдардың 144 аккаунты бар, алайда кейбірінің жұмысы көңіл көншітпейді. Халықтан келіп түсетін өтініш-тілектер уақытылы қаралмайды. Сол себепті қандай да бір қордаланған әлеуметтік, экономикалық және рухани мәселелерді назардан тыс қалдырмауға күш салу керек десті қатысушылар. Ең бірінші өздеріңізге белгілі, Қазақстанда мына суицид, балалардың суициді жаңағы бел алған. Сонымен бірге осы балаларға зорлық зомбылық жасау мәселесі. Енді мынау еңбек қатынастарына келетін болсақ, Қазақстанда жылына 1,5 мың адам жарақат алады, оның 2200-ден астамы қайтыс болады. Міне осы мәселелердің барлығы халықты толғандырады. Сөз жоқ, халық пен билік арасын жақындатуда ақпараттық құралдардың һәм әлеуметтік желілердің орны ерек. Сосын лауазым иелері халық арасына шығып, ел ішін жиі араласа ләзім. Мемлекет басшысы мұны биліктің биігіндегілерге бір емес бірнеше мәрте ескерткен, сол міндет қалай орындалып жатыр? Дәл қазір басталатын өзекті айдарында осы мәселе айтылады, бірге көрейік.
Ақпараттар тасқына күн сайын артып келеді. Билік маңызды оқиғалардың тамырын дер кезінде дөп басып отыру керек. Ал мемлекеттік саясаттың басты басымдықтарының бірі халықпен тиімді кері байланыс орнату, қоғаммен пікір алмасуды жолға қою. Қазақстан президенті министрлер мен өңір басшыларына әлеуметтік желілерге тіркеліп, халықпен тікелей байланыста белсенді жұмыс істеуді тапсырған болатын. Ассалому алейкум. Эфирде өзектінің кезекті саны бүгін осы тақырыптаға ұзаймыз. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев мемлекеттік аппарат пен қоғам арасындағы тиімді байланыстарды жолға қоюдың маңыздылығын бірнеше рет түрлі жиындарда ерекше атап өтті. Яғни мемлекеттік органдар тарапынан коммуникацияның заманауи арналарын пайдалана отырып, тиімді түсіндіру жұмыстарын жүргізу қажеттігін айтып, өңір әкімдерінің халықпен үнемі кездесуге және елді мекендерді жиі аралауға тиіс екеніне назар аударды. Яғни президент туындаған мәселелерді ашық талқылауды бастауды ұсынды. Елімізде заң үстемдік етуі тиіс. Заң алдында билік өкілдері де азаматтар да бірдей. Бастысы халықпен диалог орнату. Билік халықты тыңдап олардың талап тілектеріне зейін қоюы керек. Шенеуніктер кабинеттерінде отырмауы керек. Тұрғындармен жұмыс істеу керек. Әкімдер мемлекеттің саясатын азаматтарға түсіндіруі тиіс. Мәселен, мемлекет басшысының өзі күн сайын ақпарат көздерінен өте ауқымды хабарламалар алады. Одан басқа президент заманауи коммуникация құралдарына, интернет ресурстары мен әлеуметтік желілерге де ерекше көңіл бөледі. Президент өз жолдауында қоғам мен биліктің өзара ықпалдасқан іс-қимылының осы түрін неғұрлым сындарлы деп есептей келе, азаматтарды ашық диалогқа шақырды, дейді мемлекет басшысының баспасөз хатшысы. Аталған әлеуметтік желі алаңдарында халық өздерінің сұрақтарын қойып, пікірлерін, ұсыныстарын жазып жатыр. Жазылған пікірлердің арасында жүйелі түрде жұмыс істеуді қажет ететін өте құнды және маңызды ақпараттар да бар. Сондықтан да мемлекет басшысы азаматтар ресми түрде сұрау сала алатындай заңдық күші бар виртуалды қабылдау ашуды тапсырды. Азаматтардың осы виртуалды қабылдауға жазған әр хаты тіркеледі, келіп түскен хаттарды президенттің өзі және әкімшілік қызметкерлері қарастырады. Виртуалды қабылдау мемлекет басшысына қоғамдағы өзекті әлеуметтік маңызды мәселелерді анықтап оларды шұғыл шешуге көмектесетіні сөзсіз. Қызықты деректер келтіре кетсек, ел басшыларының ішінде Инстаграмда ең көп оқырманы бар Үндістанның премьер-министрі Нарендра Моди. Оның оқырмандар саны 20 миллионға сәл жетпей тұр. Премьердің парақшасында негізінен ел ішін аралап халықпен кездескен суреттері көп. Индонезия президентіне 18 миллионнан астам адам жазылған. Джоко Видодоның жазбаларына қарап, оның халықпен етене араласып, проблемаларына назар аударатынын аңғаруға болады. Ал АКШ президенті Дональд Трамптың 12 миллионнан аса оқырманы бар. Ол жазбаларында айтқан мәлімдемелері мен саяси маңызды шешімдерін жариялайды. Атқарылып жатқан жұмыстың нәтижелерін жазады. Сондай-ақ басқа елдердің көшбасшыларымен өткізген кездесуінің видеоларын салады. Айта берсе, бұндай мысалдар көп. Технология дамыған заманда халықпен байланысты орнату үшін желіні пайдалану нағыз трендке айналды. Бұл көштен біздің мемлекет басшымызда қалыспайды. Мәселен, Қасым-Жомарт Тоқаевтың жуырдағына ашқан Инстаграмдағы парақшасында қазір миллионға жуық оқырман бар. Айта кету керек, президент негізінде Твиттер парақшасын бұрыннан қолданып келеді. Көшбасшылардың осындай мысалына қарап, атқарушы органдардың басшылары да қазір желдегі белсенділіктерін арттырып келеді. Облыс пен қала әкімдерінің бәрінде желде парақша бар. Сан түрлі сауалдар да онлайн шешіліп жатыр. Яғни бұл шаралар цифрландыру бағдарламасының жалғасы, азаматтарға арналған үкіметке қолдау десек те болар. Айта кетері, бұдан былай қазақстандықтар мемлекеттік қызметтерді Facebook пен ВКонтакте мессенджерлері арқылы ала алады. Қыркүйек айында цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі жаңартылған Telegram бот және Facebook пен ВКонтакте чат боттарын іске қосқан болатын. Халықпен байланыс осылайша біртіндеп дамып келеді. Бұл істе әсіресе заманауи технологиялардың кеңінен қолданылып жатқаны қуантады. Осымен тәмам, сіздермен болған Жұрағат Баман. Thank you.
Омобель – Қазақстандағы нөмір бірінші тері бренді. Өз тұтынушыларын 8 жылдан бері қуантып келеді. Терілер Греция, Италия, Канада елдерінен жеткізіліп, Омобейлдің жеке цехында тігіледі. Үздік сапа, тиімді баға. Дүкеннің барлық өнімдеріне 1 жылдық кепілдік беріледі. Және де әр тауарды 1 жылға дейін пайызсыз бөліп төлеуге керемет жағдай жасалған. Акция. Қара күзен ішігін сатып алушыларға 55 000 теңге сомасына сертификат сыйлыққа беріледі. 3-7 тираждық лотереясына қатыс. Ойнау жеңіл, ұту оңай. Лототронда бар болғаны 10 шар. 3 санды тауып 50 000 теңге. 2 санды тауып 5 000 теңге. Тіпті 1 санды тауып 30-қа ие бол. 3-7 лотереясы. Күнделікті жеңіл олжа. 30 түгі 100 теңге. Толық ақпарат sjulduz.kz сайтында. Қазақ халқының мемлекет құраушы ұлт ретіндегі рөлін бекемдеп, этносаралық татулық пен дінаралық түсіністікті қалыптастыра беруіміз қажет. Қазақ тілінің мемлекеттік тіл ретіндегі рөлі күшейіп, ұлтаралық қатынас тіліне айналатын кезеңі келеді деп есептеймін. Азаматтық қоғамды дамытудың 2025 жылға дейінгі тұжырымдамасын әзірлеп қабылдауымыз керек. Атырау облысының перинаталдық орталығында соңғы 2 айда дүниеге келген балалардың 42-сі шетінеп кеткен. Аймаққа жұмыс сапарымен барған премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев осы медициналық мекеменің жұмысымен танысып, қызметкерлерден есеп алды. Тілшіміз Мерлан Алтынбек тарқатсын. Вице-премьер Бердібек Сапарбаев пен денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановтың Атырау облысына жұмыс сапары өңірдегі атышулы перинаталдық орталықтан басталды. Естеріңізде болса, аталған мекемеде бала өлімі соңғы кезде жиі тіркелген. Тамыз айында облыстық перинаталдық орталықта орналған теріс динамика көпшіліктің жағасын ұстатқаны рас. Осыған байланысты мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев денсаулық сақтау министрлігіне мән-жайды анықтау бойынша тікелей тапсырма берген болатын. Ведомство басшысы Елжан Біртанов орталық дәрігерлеріне қылмыстық іс бойынша тергеу жұмыстары тек заң шеңберінде жүргізілетінін айтты. Бала өлімінің көтерілген себептерін шет жақтан зерттеп, анықтап, осы мәселеге алып келген қандай себептерін бәрін анықтап, қажетті, күрделі, нақты шаралар қабылдау. Осы облыстық перинаталдық орталықтың мамандары, дәрігерлер, 30-дан астам дәрігерлер жұмыстан шығу бойынша өздерінің ұсыныстарын берді. Бірақтан енді осы дәрігерлер бойынша мен тапсырма бергем. Орынбасарыма тікелей сөйлесіп, дәрігерлерге тағы да айтатын құрметті әртістер, енді біз бұл мәселеге дұрыстап көзқарасымыз болу керек. Бір жағынан әрине қылмыс іс бойынша барлық мәселелер тек қана заңды түрде болу қажет, сол заңды түрде болады деп мен сенемін. Вице-премьер Бердібек Сапарбаев орталықтағы статистиканың көңіл көншітпейтін айтып, облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Мәншүк Аймұрзиеваны сұрағасына алды. Осы орталықтағы болған жағдай неге осы өткен 9 айдың ішінде орталықта 99 бала қайтыс болған? Ол осы орталықтағы туған балдардың 14%. Бала өліміне, ана өліміне жұмыстар шынымен үнемі күн сайын тәртібінен түспейді деп айтуымызға болады. Енді сол нәтижесі не себептен екен дейді, оны да күнделікті ай сайын қарап отырмыз. Бірақ дейтін мына жерде кейбір мезгілдерде, кейбір айларда дейтін жақсарған жағдайларда болды да, кейбір мезгілдерде осындай пик деп айтамыз, осындай болып қалған жағдайлар кездестірді. Басқарма басшысының айтуынша, жергілікті денсаулық сақтау саласына жеткілікті қаражат бөлініп жатыр. Бүгінгі күні орталықта 434 қызметкер бар. Оның 62-сі дәрігер. Орталықта ана мен бала үшін қажетті барлық бөлімдер мен залдар қарастырылған. Бірақ кейбір мамандар бойынша тапшылықтың бар екенін жасырмады басқарма басшысы. Мамандар жеткілікті деп айтуымызға, бірақ әлінге дейін неонатолог пен реаниматологтар жетіспейді. Басқа жалпы жағдай жаман емес. Реанимацияда 6 дәрігер жұмыс істейді. 24 сағат жұмыс істеу керек қой, да? Дәрігерлер болу керек. 8-16 сағатпен скользящий графикпен жұмыс істеу керек.
Бердібек Сапарбаев орталық дәрігерлеріне жұмысына адал болып, азаматтардың денсаулығымен өмірін сақтау міндетін бірінші орынға қою керектігін қадап айтты. Сіздер өздеріңіздің міндеттеріңізді атқаруларыңыз керек. Еш нәрсеге сіздер уайымдамауларыңыз керек. Өйткен себебі сіздер ант қабылдайсыздар. Мен өзімнің дәрігерлік міндетімді Қазақстанның заңына сәйкес орындаймын деп. Өйткен себебі сіздерге бірден-бір адамдардың өмірі байланысты. Сондықтан біздің сіздерден сұрайтынымыз, қалай осы уақытқа дейін жұмыс істедіңіздер, солай жұмыс істеулеріңіз керек, ары қарай жалғастыруларыңыз керек. Егер осы жерде жаңағы адамдар емделетін болса, басқа болса. Айта кетейік, облыстық денсаулық сақтау басқармасының деректерінше, бұл орталықта тәулігіне 25-35 бала дүниеге келеді. Күніне дәрігерлер 8-12 операция жасайды. Айта кетейік, жыл басынан өңірде 12403 бала туып, туу көрсеткіші соңғы 2 жылда 500 бала артты. Мейірлан Алтынбек, Ержан Рахманбердиев, Хабар 24. Бұрынғы ұлттық экономика министрі Қуандық Бишімбаев бостандыққа шықты. Ол түзеу мекемесінен шартты түрде мерзімінен бұрын босатылды. Бұл туралы біздің арнамызға Шымкент қаласы Абай аудандық сотының судьясы Марат Шәріпов хабарлады. 2019 жылдың ақпан айында кешірім жасау актісімен экс-министрдің бас бостандығынан айыру жазасы 10 жылдан 4 жылға дейін қысқартылған. Араға 7 ай салып, Бишімбаев мерзімінен бұрын босату туралы өтініш түсірген. Сот оның жаза мерзімінің 3-тен 2-сін өтегенін және түрмеде жақсы мінез-құлық танытып, тәрбиелік мәдени іс-шараларға белсенді қатысқаны үшін 4 рет алғыс марапаты доллар алғандығын ескере отырып, мерзімінен бұрын босату туралы шешімге келген. Естеріңізге сала кетейік, Қуандық Бишімбаев 2017 жылдың қаңтар айында қамауға алынды, ол ірі көлемде пара алып, ақша жымқырды деп айыпталған. Жазаны өтеген мерзімі 2 жыл 8 ай. Қылмыстық кодекстің 72-ші бабының талабына сәйкес, мұндай өтініш хатты қанағаттандырып соттың міндеті. Себебі түзеу мекемесінде жазасын өтеу барысында Бишімбаев тарапынан 4 рет алғыс алынған, ешқандай жазалау шаралары қолданылмаған және ол азамат сотталғаннан шығын өндіру туралы мәселе қойылмаған. Елордада жыл басынан бері 21 бала терезеден құлап, оның екеуі жазым болған. Кеше 2 және 7 жас аралығындағы 3 бала көп қабатты үйдің терезесінен құлап кетті. Әйтеуір аман, қазір олар ауруханада жатыр. Үшеуінің де ата-анасы балаларын қараусыз қалдырған. Ата-аналарға айтатын ескерткеміз, енді осы балаларын жалғыз үйлерінде қалдырмасын деп айтамыз, әрқашанда терезелерін жауып жүрсін деп айтамыз. Және де терезелерге арнайы тұтқа қойсын деп айтамыз. Терезелер бір неше сантиметрге ашылу мүмкіндігі болу үшін. Балалар өйткені үйде қалған кезде олар терезеге ұмтылады. Терезені ашам деп ұмтылады, далаға шығам деп ұмтылады, балаларға қарайым деп ұмтылады. Сол үшін ата-аналар енді осындай қауіпсіздік ережелерін үйлерінде орнату керек, қарау керек әрқашанда. Алматыда ланкестік шабуылдар жасауға әрекеттенген Айдар Бітімбаевқа қатысты сот үкімі шықты. Бұл туралы қалалық сот өкілдері хабарлады. Естеріңізге сала кетейік, ұзақ уақыт бойы Ирак және Левант ланкестік ұйымының жақтаушысы болып келген Айдар Бітімбаевтың халық көп жиналатын орындарға шабуыл жасауға дайындалғандығы анықталып, осы жылдың сәуір айында ұлттық қауіпсіздік комитеті күдіктіні қолға түсірген. Алмалы аудандық соты оған қатысты атыс қаруы мен жарылғыш заттарды заңсыз түрде сақтау, діни алауыздықты қоздыру және терроризмді насихаттау бойынша іс қозғаған. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 60-шы бабының тармақтарына сәйкес Алатау аудандық сотының үкімін жазасын өтелмегендіктен осы өтелмеген жазаның мерзімін қоса отырып, ішінара қоса отырып, оған түпкілікті 10 жыл мерзімге бас бостандығын айыру жазасы тағайындалды. Қазіргі таңда Бітімбаев өзін жазасын қылмыстық атқару жүйесінің орташа мекемесінде өтейтін болады. Үкім заңды күшіне енді. Түркия мен Сирия шекарасындағы ахуал ушыға түсті. Анкара ланкестер деп санайтын 277 күрд жасағының көзін жойды. Қазір шекараға қосымша әскер мен техникасын аттандырған. Күрдтер қарымта ретінде Түркияға қаратып, артиллериялық зеңбіректер атты. Әскери операция барысын әріптесім Жансұлу Дүйсенәлі тарқатып айтады кезек Шартарап айдарында. Жансұлу, қазіргі шекарадағы жағдай қалай? Бауыржан, үзіліссіз шабуыл салдарына Сирияның солтүстігінде орналасқан елді мекендерден 10 мыңдай тұрғын қауіпсіз жерге қашып жатыр. Құрбандар мен зардап шеккендердің саны да екі есеге артты. Рет-ретімен алдағы Шартарапты айтайын.
Күрт жасағы жауап қатты. Кешелі бері Сирия шекарасынан Түркияға қарай артиллериялық зеңбіректер атылып жатыр. Соның бірі шекарада орналасқан Акчакале қаласындағы үкіметтік ғимаратқа келіп түскен. Осысында шабуылдардан соңғы күндері 7 адам көз жұмды. Оның ішінде 9 айлық сәби де бар. Тағы 70 шақты тұрғын жарақат алған. Бұл орайда Түркия тарапы бейбітшілік қайнар әскери операциясын жалғастырып жатыр. Шекараға қосымша әскери техникалар жеткізілді. Күрт жасағы бақылауындағы Рас Аль-Айн мен Тәләбият қалалары қоршауға алынды. 11 ауыл аймақ түркиялық әскерлердің бақылауына өтті. 10 мыңдаған тұрғын баспанасын тастап бас сауғалап кеткен. Түркия қорғаныс министрлігінің мәліметінше бүгінгі дейін 277 күрт жасағының көз жойылған. Ал ол аймақтағы лаңкестік тұтқындар Анкараның бақылауында. Әскери операция жүріп жатқан аумақта тұтқындалған лаңкестер барын білеміз. Олар біздің жауап кершілігімізге өтеді. Иә, алдымен әр елден өз азаматтарын алып кетеме деп сұраймыз. Бірақ Дональд Трамп Еуропа елдері террорлық жолды таңдаған азаматтарынан бас тартқанын айтты. Олар тұтқында қалады. Ешкімді босатайын деп жатқан жоқпыз. Ал Сирия үкіметі ел аумағында соғыс басталып кеткеніне аң-таң. Бұған дейін Біріккен ұлттар ұйымы мінберінен сыртқы істер министрі сөз сөйлеп, шет елдік әскерлердің елден кетуін талап еткен еді. Бұл орайда Түркия тарапы көз алдында Сирияда 32 шақырымдық жерде қауіпсіз аймақ құрғалы жатыр. Күрт жасағын үкімет мойындамаса да Түркияға қарсы шығып, ел тұтастығын сақтап қаламыз деп отыр. Күрт жасақтары біздің үкімет үшін сепаратистер болып саналады. Олармен келіссөз жүргізбейміз. Ал ел тұтастығын сақтап қалу үшін Түркияны райынан қайтарып, қажет болса жауап қатуға дайынбыз. Лаңкестерге қарсы күрескен ұлттық әскер Түркияны да орнына қоя алады. Күрт жасағын қаржыландырып, қаруландырып жүрген ақш тарапы өңірден өз әскерін әкеткенін айттық. Ендігі қақтығыстардан соң Дональд Трамп әскери операция барысын бақылап отырғанын айтады. Твиттерге мәлімдеме жасап, Түркиядан шектен шықпауын сұрады. Ақ үй басшысы қазір ақш үш нұсқа бойынша әрекет етуіне болады дейді. Біріншісі, күрт жасағын қолдап, мыңдаған әскерді жіберіп, Түркияны жеңеді. Екіншісі, Анкараға санкция салып, экономикасын құлатады. Болмаса екі тарапты татуластыратын көпір атанады. Соңғы нұсқа, яғни бейбіт келісімді Біріккен ұлттар ұйымы да ұсынып отыр. Мен қандай да бір мәселені әскери қақтығыспен шешуге болады деп ойламаймын. Сирияның солтүстігіндегі шиеленіске халықаралық ұйым алаңдап отыр. Тараптарды сабырға келіп, мәселені бейбіт жолмен шешуге шақырамыз. Әскери операция ұйымның қаулысымен халықаралық құқық нормаларын құрметтеуі керек. Дәл осылай Түркияны сабырға шақырамын деп, кеше Еуроодақтың басы дауға қалғанын айта кетейік. Еуропалық дипломатияның басшысы Магерини бұл операцияның бір жақты басып алу деп мәлімдеген еді. Одақтың сөзіне ашуланған Ердоған Еуропаға 3 миллион 600 мың босқынды жіберетінін айтып сес көрсетті. Бұл орайда Венгрия мемлекеті қазіргі таңда Түркиямен санасу өте маңызды деп отыр. Дәл қазіргі жағдайда Түркияны қолдауымыз керек, сөйлесіп, санасуымыз қажет. Қоғам алдында мәлімдеме жасап, пікір алмасудың жөні жоқ. Еуропалық көшбасшылар Түркия президенті сыртқы істер министріне шығып, диалогқа тарту керек. Себебі Түркия Еуропадағы қауіпсіздіктің кепілі. 4 миллиондай босқынды ұстап отыру оңай емес. Кешегі шығарылымда әлем бойынша күрттердің ереуілге шығып жатқанын айтқан едік. Бүгін бұл толқын жалғасын тапты. Ирактағы күрттер наразылық шарасына шығып, халықаралық ұйымдардан көмек сұрады. Ал түркиялықтар көшеге шықпаса да шекарадағы шиеленістен лира құнсыздануы мүмкін деп алаңдап отыр. Бейбітшілік қайнары операциясына байланысты долларды қатты қымбаттайды деп ойлаймын. Лира кішкене құнсыздануы мүмкін. Әлем жұрты Трамптың сөзінен кейін еліміздің экономикасы құлдырайды деп ойлады. Ақ үй басшысының бұл мәлімдемесі дипломатиялық диалогқа жатпайды. Менің ойымша, еліміздегі саяси тұрақтылық экономикамыздың құлдырауына жол бермейді. Айта кеткен жөн, Түркия 10 жылдан астам уақыттан бері лаңкестік ұйымдарға қарсы күрес жүргізіп келеді. Мұның экономикаға әсер етуі табиғи жағдай. Бауыржан, айта кетейін, соңғы ақпарлар бойынша күрт жасақтарына қарсы күресіп жатқан түркиялық әскерлерге сириялық бүлікшілер, яғни оппозициялықтар да келіп қосылыпты. Олар да өңірді сол күрт жасақтарынан азат ету операциясына қатысамыз деп отыр. Әзірге менде бар ақпар осы. Рахмет, Жансұлу.
Теміржол саласында қызмет көрсететін отандық компаниялардың бірі 23 жаңа вагон сатып алды. Оның 19-ы келесі аптада жолға шығады. Қазір мекеме қысқа және ұзақ мерзімді екі стратегиялық даму жобасын әзірлеу үстінде. Айталық жедел шешуді қажет ететін мәселелер қатарында келер жылғы вагон тапшылығын жою міндеті тұр. Бүгінде вагон жөндеу зауыттарымен қызу келіссөздер қолға алынған. Ал ұзақ мерзімді жобада вагондарды толық жаңарту жоспарланған. Алдағы 4-5 жылға қанша вагон қажет екенін анықтаймыз, сосын ол вагондардың технологиясына баса назар аударамыз. Яғни көмірсіз жылынатын заманауи вагондар таңдаймыз, дейді компания өкілдері. Біз жолаушылар тасымалын дамытуға қатысты жол картасын әзірлеп жатырмыз. Қазір алдымызда тез арада шешуді қажет ететін жобалар бар. Оған төсек орын жабдықтары мен вагондардағы тазалық мәселесі кіреді. Өйткені жолаушылардан көптеген арыз шағымдар түсіп жатыр. Енді біз қызмет көрсету сапасын жақсарту мақсатында жаңа жеткізуші компаниямен жұмыс істейтін боламыз. Келер жылы вагон тапшылығын болдырмауды көздейміз. Ол үшін жаңа вагондар сатып алып, ескісін күрделі жөндеуден өткіземіз. Хабарымызда сұхбат бағдарламасы түйіндейді. Бүгін талқыға түсетін тақырып міндетті әлеумет медициналық сақтандыру жүйесі. Солай ғой, жаным? Иә, бауыржан, дұрыс айтасыз. Енді дәл осы бағдарлама барысында медициналық әлеуметтік міндетті медициналық әлеуметтік сақтандыру туралы айтамыз және халықтың тілімен айтуға тырысамыз. Ендеше студия қонағымен таныстырып өтейін. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының халықпен жұмыс жасау департаментінің менеджері Сұлтанова Ақтолқын біздің студиямызға келіп отыр. Ақтолқын, сонымен студиямызға қош келдіңіз дейміз. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры деп отырмыз ғой, иә? Енді бұл жүйе пилоттық жоба ретінде 1 қыркүйектен бастап Қарағанды облысына енгізілгенін білеміз. 1 қаңтардан бастап Қазақстан бойынша енгізіледі, қателеспесем. Сіздердің тараптарыңыздан үлкен қызу жұмыс жүріп жатыр. Енді бұған бізде бейқам қарамауымыз керек, бізде сырт қалмауымыз керек. Біздің тараптан, жалпы халық тарапынан қандай жұмыстар жүргізілу керек ертең кеш қалмас үшін? Сұрағыңызға үлкен рахмет. 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі іске асады. Қазіргі таңда Қарағанды облысында пилот бағдарламасы бойынша жүргізіліп жатыр. Барлық медициналық көмек 2 пакет бойынша беріліп жатыр. Ол тегін медициналық көмек және әлеуметтік медициналық көмек. Сонымен қатар ең бірінші әрбір Қазақстан Республикасының азаматы бұл жүйе басталмастан бұрын 1 қаңтарға дейін өзінің мәртебесін білуі тиіс. Қазірден бастап кірісе берсе болады. Қазірден бастап әр азамат өзінің мәртебесін білу керек. Біздің жүйеде сақтандырылған ба, сақтандырылмаған ба. Оны бірнеше жолдар арқылы білсе болады. Оның бірі, бірінші біздің сайтымызда fms.kz-де плагиат деген жоба бар. Сол жерге өзінің ЖТС-ын дейміз, иін кіргізіп, өзінің мәртебесін білуіне болады. Сонымен қатар ЕГОВ порталында өзінің жеке кабинетінен тексерсе болады. Және де халыққа қызмет көрсету орталығынан әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде сақтандырылу туралы статусын, мәртебесін білуіне болады. Ол мәртебе не береді сонда? Ал білді делік мысалы. Ол мәртебе әрбір азаматқа 2020 жылдан бастап біздің медициналық әлеуметтік медициналық жүйесінен барлық медициналық көмектерді тегін алуына мүмкіншілігін береді. Және де сонымен қатар біз 2 пакетті алып бірінші тегін медициналық пакетті алып тастамаймыз. Ол мемлекет тарапынан қалады, бірақ әлеуметтік медициналық пакеті ол бізде қосымша болып саналады. Яғни екеуінің айырмашылығы әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде әрбір азамат, егер мәртебесі сақтандырылған болған жағдайда, өзіне жаңағы жоғарғы технологиялық операциялар, профилактика, санитарлық көмек, сонымен қатар тест емдеуі бойынша көмектерін ала алады. Ал мәртебесі сақтандырылмаған жағдайда, ол енді жаңағы сол мәртебесін анықтауға келіп тұр ғой, ондай жағдайда мысалы, онда тыс қалып тұр ғой медициналық сақтандырудан.
мәртебесі сақтандырылмаған азаматтарға үлкен бір ескерту деп айтуға болады. Әрбір азамат 2020 жылдан бастап өзінің егер жұмыс істемеген жағдайда жұмыс орны дейміз ғой, тіркелетін жерде арнайы тіркелу органына барып өзінің жұмыссыз ретінде тіркелуі тиіс. Егер тіркелмеген жағдайда заң әлеуметтік медициналық сақтандыру заңына сәйкес өз-өзіне жарна төлеуіне құқылы. Яғни ол кез келген екінші деңгейлі банк арқылы, немесе кассалар арқылы, терминалдар арқылы сол жерге барып, өзіне бір айлық есепті көрсеткіштен 5% төлеп өзін сақтандыруға құқығы бар. Енді осы категорияларға келетін болсақ, жалпы маңыздыларын атап өтсек, негізгі деген? Заңға сәйкес, бізде бірнеше топ жарна төлеуден босатылады. Ол топтың саны 15-ке жоқ. Ең бастыларын атап өтейін, оның біріншісі мысалы 18 жасқа толмаған балалар, 18 жасқа дейінгі балалар, зейнеткерлер, мүгедектің барлық категориялары, бірінші, екінші, үшінші, төртінші топтағы, көп балалы аналар, күміс алқа, алтын алқа иегерлері, сонымен қатар мынау студенттер, тағы сол сияқты азаматтар. Баланы жалғыз өзі тәрбиелеп отырған аналар ше мысалы? Енді қазіргі таңда баланы жалғыз өзі тәрбиелеп отырған аналар өте көп. Бірақ заңға сәйкес ол аналар бізге тізімде 15 топтағы тізімге жатпайды. Ол кісілер егер де жұмыссыз болған жағдайда жұмыс беру орталығына барып, сол жерге тіркелу керек жұмыссыз ретінде, сол кезде ол үшін мемлекет төлейді. А егер де тіркелмеген жағдайда ол аналарға өз-өздеріне төлеуге мәжбүр болады. Бірақ тегін медициналық көмекпен мемлекет тарапынан ол қызмет көрсетіледі және ол беріледі. Оны ешкім шектемейді, әрбір ананы келіп өзінің тіркелген мекемесінен, медициналық мекемеден барып медициналық көмек алса болады. Сол сияқты жаңа жоғарыда аталып өткен осы категорияларға 15 топтағы азаматтар босатылып, олар барлық екі пакеттен де тегін медициналық көмек алады. Енді халық арасында осы төлемге қатысты қызу пікірталас жүріп жатыр, жалпы осы реттен түсіндіріп өту керек шығар. Бұл қайдан ұсталатын ақша және қанша көлемде деген сияқты түсінікті болу үшін тоқталып өтіп болғанда. Заңға келетін болсақ, заңда екі ұғым бар. Аударымдар және жарна деген ұғым бар. Аударымда тек қана жұмыс беруші ғана төлейді. Егер де сіз бір компанияда жұмыс істейтін болсаңыз, сол жұмыс орны әрбір өзінің жұмысшысы үшін 1.5% жалақысынан өзінің қалтасынан, әр компания өзінің қалтасынан төлеуі тиіс. Бірақ 2020 жылдан бастап әрбір азаматтың жұмыс істеген жағдайында жалақысынан 1% ұсталып отырады. Сонымен қатар төлеушілердің қатарына дара кәсіпкерлер жатады, құқықтық келісім шартпен жұмыс істейтін азаматтар жатады, және мемлекет кіреді. Яғни осы мемлекет жоғарыда айтып өткен жаңағы 15 топтағы азаматтар үшін мемлекет өзінің қаражатын төлеп отырады. Енді 2020 жылдың бірінші қаңтарынан бастап сонда не өзгереді? Мысалы, қазірдің өзінде былай алып қарасақ, өз басым айталам, мысалы МРТ жасату керек қазірдің өзінде, бірақ мен оны кейінге шегеріп отырмын, өйткені бағасын білгенде енді арзан емес екенін түсіндім де. Мысалы, ертең сол МРТ жасату мысалы осы әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне қамтыла ма? Сол сияқты МРТ бар, мысалы, немене бар, стоматолог дейміз бе, көз дәрігер бар, қымбат-қымбаттарын айтып отырмын, жаңа қол жетімді деп айтуға келмейді оларды. Осылы қалай реттеледі? Сіз 2020 жылдан бастап, қазіргі таңда тіркелу науқаны басталды. Ең бастысы, сіз өзіңіздің қай медициналық мекемеге тіркелу керек екеніңізді біліп, өзіңіздің тарапыңызда медициналық мекемені таңдау керексіз. 2020 жылы өзіңіздің участковый дәрігеріңізге, тіркелген медициналық мекемеңізге барып, профилактика өтсеңіз болады. Егер де дәрігеріңіздің сіздің диагнозыңызға сәйкес, егер МРТ, КТ, жаңағы жоғарғы технологиялық операциялар, немесе тағы да технологиялық аппараттар қажет болған жағдайда, онда сізге барлық көмектер әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде көрсетіледі. Тіс емдеуіне қатысты айтатын болсақ, тіс емдеу әлеуметтік медициналық көмегіне кіреді, бірақ арнаулы азаматтарға ғана. Оның бірі жаңағы айтып өттім балаларға, зейнеткерлерге, мүгедек азаматтарға, және осы көп екі беремен аяғы ауыр әйелдерге ғана көрсетіледі.
осы азаматтар тек қана тіс емдеуін ала алады. Ең бастысы қазіргі таңда өздеріңіздің 2020 жылға дейін қай медициналық мекемеде тіркелгендеріңізді, сонымен қатар қалай медициналық мекемені таңдау керек екенін ескерту керек халыққа. Бұл жерде медициналық мекеменің ішінде мемлекеттік, жеке, жаңа емханалар бар мысалы, иә, таңдау өз еркіңізде шығар. Таңдау құқығы әр азаматтың өзінің еркінде. Егер де біз әлеуметтік әрбір медициналық мекеме, жеке медициналық мекеме біздің әлеуметтік медициналық сақтандыру қорымен келісімшартқа отырған жағдайда, біздің арнайы сайтымыз бар, hms.kz, сол сайттың тізімінің ішінен тауып таңдауына құқығы бар. Бірақ таңдау құқығы тек қана өзінің тұрғылықты тұрған жеріндегі территориясынан таңдау тиіс. Себебі медициналық мекеме сіздің тұрып жатқан үйіңізден 15 минуттық ара қашықтықта болу керек. Болашақта егер де сіз дәрігерді үйге шақырған кезде, ол сіз үшін де және дәрігер үшін де ыңғайлы болуы тиіс. Барлық қазіргі науқан тіркелу науқаны кезінде, бірақ барлық медициналық көмек 2020 жылдан бастап көрсетіледі. Себебі қазір 2020 жылға біз қаржыландыру аналитикасын жүргізіп жатырық. Әр медициналық мекемеге тіркелген әр азамат үшін сол қаржы арнайы сол медициналық мекемеге барады. Аударылады. Түсінікті. Сізге ең біріншіден енді осы сұрақтарымызға тұшымды жауап бергеніңіз үшін алғысымызды айтамыз. 10 минуттың ішінде бәрін қамту мүмкін емес. Оны түсініп отырмыз. Әлі де енді бұл жүйенің енгізілуіне әлі талай уақыт бар. Сондықтан бұл студияда әлі де кездесеміз деген ойдамын. Рахмет. Сізге рахмет келгеніңізге. Сау болыңыз. Рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге салайын, әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының халықпен жұмыс жасау департаментінің менеджері Сұлтанова Ақтолқын студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап берді. Әзірге айтарымыз осы, келесі жүздескенше күн жақсы.